Искендерова Клара, Атырау қаласы. Аманжол Шәмкенов, «Ана туралы баллада». Әлі есімде, біледі жұрт, біледі, ел басына қатер төнген жыл еді. Қимастарын қан майданға ұзатып, қарс айырылған аналардың жүрегі. О, аналар, осындайсың бәрің де, осындайсың жасыңдағы кәрің де. Сыйынатын болса өмірде құдірет, сыйынар ем ана деген тәңірге. Соғыс жұлып кетті үйінің тірегін, соғыс бұзды қуаныштың реңін. Тұрды ана күйеуінен айырылып, тұрды құшып тек қана оның күрегін. Ана сүті өтеусіз жай қала ма? Борыш тоған небір дарқан данада тірлік сеуіп келе жатқан дүниеге. Ей, адамдар, жол беріңдер анаға. Тағы да үміт шек бола ма арманда? Өмір қынтық, ана шөлі қанған ба? Ана замат, ана жігер, ана өмір. Одан нәзік, одан берік жан бар ма?